астанада мектеп оқушыларымен жәрдемақы алушылар автобуста жүру ақысын жаңа әдіспен төлей алады ол үшін бүгінен бастап виртуалды тарифтер іске қосылды азаматтар жүйені үйден шықпай смартфондарынан онлайн тегін рәсімдей алады ол үшін автобус қосымшасын телефонға жүктеп жеке нөміріңіз арқылы тіркеле аласыз немесе транскарт нүкте сайтында виртуалды тариф бөлімінде өтініш беріп үште төрт түрлі, түрлі түсті фото туу туралы куәлік және оқу орнынан анықтама немесе жеңілдікті растайтын құжат керек